Ассаламу алейкум, құрметті ағайын, қазақ елі. Менің есімім Бақытжан, дәл қазір сіздерге кәсіби домбыраны дұрыс таңдау жолдарын және тәсілдерін көрсетемін. Қысқаша ғана. Мына жерде екі домбыраны таңдап қойдым сіздерге. Екеуі екі түрлі. Біздің ойымызша біреуінен жақсы дегендей. Ең бірінші тәсілі ол домбыраны көзбен қарау, қарапайым ғана. Оны өзіңіз көзіңізбен егер білсеңіз, тәсілін өзіңізде үйреніп алсаңыз, таңдай аласыз. Ең алдымен қақпақ бетінен бастасақ болады. Қақпақ бетіне дөңес болу керек, төмен қарай түсіп кетпеу керек қақпақ беті. Одан кейін мойынның пернелерін түгел болу және арақашықтықтары дұрыс болу, дұрыс дыбысын тең беру. Одан кейін шайтан тиегі тиектері құлақтары бәрі түгел болу. Бұл бірінші қарапайым тәсілі. Одан кейін екінші тәсілі ол дыбыстың домбыраның күмбірі немесе ашық дауысының ашықтығы. Мына жерде мына өзіңіз естисіз. Екінші домбыра. Өзіңіз байқағандай мына екінші домбыраның күмбірі бар. Бірақ дыбысы ұшпайды. Әпсет дегенде үшінші тәсілге келдік. Домбыраның дыбысының ұшуы болады, яғни ұзақтығы. Ал мына күмбірлеген домбыраның дыбысы ондай қатты ұшпайтын сияқты. Байқағаныңыздай, домбыраның әр қалай дауысы болады. Біреуінде күмбірі болса, бірақ дыбысы ұшпайды. Біреуінде дыбысы ұшса, дауысы ұшса, ұзақ сақталса, күмбірі болмауы мүмкін. Соңғы тәсілде біз домбыраның мойнындағы ноталарының, буындарының тең шығуын айтамыз. Бас буында мысалға. Орта буын. Және кіші саға, үлкен саға. Байқағаныңыздай, дәл қазір қолымдағы домбырада мойынның буындары дыбысы тең. Осы тәсілдерге қарап домбыра таңдасаңыз, жақсы домбыра таңдауыңызға әбден ықтимал. Көп рахмет.